Құрман көрермен, эфирде Хабар 24 арнасының кезекті жаңалықтары. Студияда жұмыс істейтін азамат Әбілқайыр. Мемлекет басшысы Европа одағының Қазақстандағы елшісі Кестутис Янкаускасты қабылдады. Қасым Жомарт Тоқаев елдің бастамасымен қолға алынған S5 Евроодақ форматы аясындағы көпжақты ынтымақтастықты ілгерілетуге әрі стратегиялық серіктестікті нығайтуға дайын екенін жеткізді. Сонымен қатар мемлекет басшысы елдегі саяси реформаны қолдаған үшін Европа одағына ризашылығын білдірді. Кездесу барысында аса маңызды шикізат материалдары, жасыл экономикалық өсім, көлік, логистика және ауыл шаруашылығы салаларында ықпалдастыққа ерекше назар аударылды. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев қазақ тілін қолдауға бағытталған қорға 7 миллион теңге салды. Бұл қазақ тілі қорының алғашқы жарнасы. Бұл туралы Рауан Кенжехан өзінің Facebook парақшасында хабарлады. Енді жиналған қаржы басқаруға беріліп, инвестицияланады. Кейін қазақ тілі ұйымының жарғылық міндеттерін орындауға жұмсалады. Атап айтсақ, мемлекеттік тілді дамыту, модернизациялау және оның қолдану аясын кеңейтуге бағытталған жобаларға грант негізінде беріледі. Бұл істе беделді қоғам қайраткерлері, ғалым лингвистер мен тәуелсіз қамқоршылар кеңесі бақылап отырады. Өзгеде ақпар, мектеп асханаларын ескертусіз тексеру керек, себебі жаппай астан уланудың алдын алу мүмкін емес. Тиісті тексерістер тек ұшыну дерегі анықталған жағдайда ғана жүргізіледі. Бүгін Сенатта мектептегі дұрыс тамақтану мәселесін көтерілді. Депутат Ақмарал Әлназарова тамақтандыру стандарты мектептердің 20%-ында ғана сақталатынын жеткізді. Мәселен, соңғы 4 жылда 425 оқушы астан уланған, бұған мектеп асханаларындағы санитарлық талаптардың қадағаланбауы себеп. Сенатор оған қоса асхана жұмысшыларының денсаулығы жіті тексерілмейді деді. Депутат сонымен қатар мектепке дейінгі және мектеп жасындағы балалар ағзасының нутринеттік жағдайын тексеруде мән беру керек деді. Последствия одновременного дефицита нескольких микронутриентов в детском рационе. Өйткені тамақ арқылы бойға сіңетін бірнеше дәруменнің жетіспеушілігінен балалардың дене бітімі ғана емес, ақыл ойы дұрыс дамымайды. Мысалы, кальцийдің тапшылығынан сүйек тіндерінің массасы жетілмейді. Өскен кезде мұндайда жамбастың сыну қаупі 1,5 есе ұлғаяды. Оқушылардың бойындағы микронутриенттерді тексеру соңғы рет 2016 жылы жүргізілген. Оның өзінде 2 облыста ғана. Халықаралық тәжірибе саналатын бұл мониторингті қайта қолға алып, бүкіл елде 5 жылда бір рет өткізген жөн. Қазақстандықтар бала құқығына қатысты шағымдармен тікелей Біріккен Ұлттар ұйымына жүгіне алады. Бүгін Сенатта осы ұйымның бас ассамблеясы қабылдаған бала құқықтары туралы конвенцияға факультативті хаттаманы ратификациялау жөніндегі заң мақұлданды. Алдағы уақытта істі қараған ұйым өкілдері мәселені шешу үшін елге ұсыныстар жолдайды. Жалпы бала құқықтары жөніндегі уәкілдің дерегінше, биыл елде 25 бүлдіршін кісі қолынан қаза тапқан. Сондықтан елде жазаны қатаңдатуда ұсынылып отыр, ал бүгін мақұлданған заң бала құқығына қатысты жауапкершілікті күшейтуге бағытталған дейді депутат. Қаралып отырған хаттамаға сәйкес, егер балалар не олардың өкілдері Қазақстандағы барлық деңгейдегі құқық қорғау тетіктерін толық қолданып шыққан шешіммен келіспесе, Біріккен Ұлттар ұйымының бала құқықтары жөніндегі комитетіне өз құқықтарының бұзылуы туралы шағымды бір жыл ішінде бере алады. Бұл бізге не береді? Бұл бізге Қазақстан Республикасындағы еліміздің балалар құқықтары құқығын қорғау саласындағы барлық халықаралық стандарттарға ұмтылысын, ниетін балалардың құқығын бірінші орынға қойып отырғандығын көрсетеді. Екіншіден, біздің мемлекеттік органдарымызға да осындай жағдайларды халықаралық деңгейге, балалардың құқықтарын бұзу жағдайларын халықаралық деңгейде жеткізбес үшін тиісті шаралар қабылдауды міндеттейді. Бірінші шілдеден 28 қарашаға дейін жылжымайтын мүліктің бірыңғай мемлекеттік кадастры арқылы 1 миллионнан астам қызмет көрсетілді. Оның ішінде 238 мың кадастрлық төлқұжат берілді. Алайда электрондық платформаның жұмысында олқылықтар бар. Мәселен, әкімдіктер жүктеген цифрлық деректердің барлығы талапқа сай емес екендігі анықталды. Талдау нәтижесі өтінімдерді уақытылы қарамау және негізсіз бас тарту фактілері болғанын көрсетті. Үкімет басшысы Әлихан Смайловтың төрағалығымен цифрландыру мәселелері жөніндегі комиссияның кезекті отырысында жылжымайтын мүліктің бірыңғай мемлекеттік кадастрына қатысты мәселелер талқыланды. Премьер-министр келер жылдың 1 қаңтарынан бастап тиісті мемлекеттік қызметтерді цифрлық форматта көрсету үшін осы кемшіліктерді қысқа мерзімде жоюды талап етті.
Өңір ақпараттарына кезек берейік. Қарағанды облысында 250 миллион теңгеден астам инвестициялық субсидияны жымқырған азамат ұсталды. Бұл қаражат негізінен күн батареясының жиынтықтарын сатып алуға бағытталған. Алайда күдікті шаруа қожалықтарының атынан жалған құжат жасап, жоғары бағамен субсидия алуға өз өтініш беріп, ақшаны қалтасына басып отырған. Сот үкіміне сәйкес азамат кінәлі деп танылды. Тергеу 2018-20 жылдары күдікті Қарағанды облысының шаруа және фермер қожалықтарының атынан жалған құжаттарға сүйене отырып, жоғары бағамен субсидия алуға өтініш беріп, соның негізінде қаражат төленген. Сот үкімімен ол кінәлі деп танылып, келтірілген зиянды өтеумен 10 жыл мерзімге кәсіпкерлікпен айналысу құқығынан айыра отырып, 6,5 жылға бас бостандығынан айырды. Жасанды интеллектінің көмегіне жүгінетіндер саны күн санап артып келеді. Араларында бұл жасанды интеллектіні бақсысқа мақсатта қолданатындар аз емес. Заманауи технологияға арқа сүйеген олар адамдарды түрлі тәсілмен алдап соғуы мүмкін. Ал қолданыстағы заңнама азаматтардың құқығын қорғауға келгенде әлсіз дейді мәжіліс депутаты. Жалпы осы құйтырғы әрекеттен қалай сақтану керек, әріптесім Бақыт Топбаева материалды айтып береді. Адамдарды алдап арбау үшін бүгінде хакер болу міндет емес. Алаяқтар жасанды интеллектінің көмегімен жұмысқа әрекеттерге баратын болған. Мысалы, мына видеода әріптесім Гүлнар Жандағұлова көрсетілген. Алайда сөзіне құлақ түрсек, жаңалықтарға жат мәтінді айтып отыр. Яғни онда ол әйгілі бір банктің платформасы жайлы және сол платформа арқылы адамдар 2 миллион теңге ақша табатыны жайлы айтады. Оның сөзін іле шала банк басшысы жалғайды. Ол платформаны әрбір қазақстандық үшін қолжетімді етіп жасаған айтып отыр. Бұл шындық аралас жалған ақпарат. Иә, мұндай жүргізуші бізде бар. Банк басшысының есімі дұрыс берілген, бет әлпеті де сол. Бірақ айтып отырғандары жалған. Бұны технология тілінде deep fake деп атайды. Алаяқтар жасанды интеллектіні түрлі жолмен қолданады. Мәселен, кез келген адам жайлы интернеттегі ақпарат алып, жалған аккаунт ашалады. Сол сияқты кей сайттардағы қауіпсіздік процедураларын айналып өту үшін жалған төлқұжат жасатады. Әлеуметтік желінің көмегімен ауқымды фишинг, яғни жалған ұтыс не жеңілдіктер жариялап, алдымен адамдардың жеке мәліметін ұрлап, кейін ақшасын сыпырып алады. Ол банктегі есепшоттарға қол жеткізу үшін иелерінің дауысын салып, жүйені алдау қаупі бар. Бұл да дипфейктің бір түрі. Мы с этой технологией на сегодня живем уже. Бұл технология күнделікті тіршілігімізге сіңіп кеткен. Дауыс пен бейненің синтезі бүгінде ешкімге таңсық емес. Яғни deepfake технологиясы дауысты ғана емес, бейнені қолдануға мүмкіндік береді. Мұндай жалған бейне аудио жазбаларды кез келген жерден көруге болады. Сондықтан адвокаттар алқасы қазір осы мәселені көтеріп жатыр. Себебі қолданыстағы заңнама мұндай қитұрқылықпен күресуге жеткіліксіз. Биыл 11 айда интернет алаяқтыққа қатысты 19 мың іс қозғалды, бірақ жасанды интеллектінің көмегімен дипфейкке ұрынып, арыз түсіргендер жоқ, дейді Ішкі істер министрлігінің криминалдық полиция департаментінің өкілі. Бірақ біз осы күнге дейін алаяқтың жылдан жылға өсуін тоқтаттық. Ашылған қылмысқа тоқталсақ, 4 мыңға жуық қылмыстық іс сотқа жіберілді, 700-ге таман күдікті ұсталынды. 7 мыңға жуық қылмыс өндірісте, 3,5 мыңдай қылмыс әртүрлі себептермен тоқтатылды, және 3,5 мыңдай қылмыс қысқартылды деп айтуға болады. Алайда бұл алаяқтар айылын жиды деген сөз емес. Жуырда ғана ұлттық банк арампиғылдылар жасанды интеллектіге жүгінетіні жайлы мәлімдеме жасады. Бұған сан соғып қалған азаматтардың шағымы себеп болған. Шын мәнінде ұлттық банк жеке тұлғалармен жұмыс істемейді, демек оның атынан біреулердің хабарласуы мүмкін емес. Егер сізге біреулер телефон қоңырау шалып, мысалы ұлттық банктің атынан немесе ұлттық банк қызметкерлерінің атынан біреу қоңырау шалып, қандай да бір ақпарат талап етсе, қандай да бір мәлімет сұрап жатса, бірден қоңырауды үзіп, ұлттық банктің 1477 нөмірлі колл-центріне хабарласқаныңыз абзал. Жалпы әлде біреулер қандай да бір мәселені шешу үшін ақша талап етсе, не туған туыс, дос жаран, WhatsApp, Instagram, не Facebook-те қарызға ақша сұрап жатса, асықпаңыз. Сарапшылар кез келген ақпаратты алдымен тексеріп алуға кеңес береді. Яғни ақша талап еткен, не қарыз сұраған адамға қоңырау шалып, мәселенің анық қанығына көз жеткізген жөн. Бақыт Топтаева, Диас Қобланбаев, Хабар 24.
Солтүстік Қазақстан облысында аяз күшейет. Бүгін таңертең сынап бағанасы -32 градусқа дейін төмендеді. Синоптиктердің болжамынша мұндай температура келесі аптада сақталады. Ауа райының қолайсыздығына байланысты оқушылар онлайн форматта оқып жатыр. Полиция күшейтілген жұмыс режиміне көшті. Ал төтеншеліктер тұрғындарға аса сақ болуды ескертіп отыр. 347 пунктов обогрева подготовлено. Күннің суығына байланысты облыс бойынша 347 жылыту орны ұйымдастырылды. Олар негізінен жол бойындағы ауылдардың мектебінде орналасқан. Бүгін түнде жолда сынып қалған екі көліктің жолаушылары құтқарылды. Сондықтан жүргізушілерді сақ болуға шақырамыз. Астанада көктайғаққа тайып құлап, дәрігер көмегіне жүгінгендердің қарасы артты. Мәселен, соңғы 2 күнде 500-ге жуық адам травматологиялық пунктке келіп қажетті ем-дом алған. Әріптесім Аслан Қажен әңгімелейді. Дәрігерлер көмегіне жүгінгендер арасында белін және иығын сындырған тұрғындар бар. Бұған қоса тобығына не білегіне зақым келген жайттар да жиі кездеседі. Соның салдарынан соңғы бірер күнде 33 адам ауруханаға жатқызылды. Будьте внимательны, потому что бұндай жағдайлардың алдын алған абзал. Өйткені көпшілік немқұрайлықтың кесірінен ауруханаға түсіп жатыр. Әлі күнге дейін көп жерде көктайғақ, мұз қардың астынан көрінбеуі мүмкін. Сондықтан көшеде мұқият болу керек. Арнайы аяқ киімдер киюге және қауіпті аймақтарды айналып өтуге кеңес беремін. Иә, мұндай жағдайдың алдын алатын бірнеше әдіс бар. Әсіресе мынадай арнайы табандардың сатылымы соңғы күндері күрт көбейген. Бағасы 4000 теңге шамасында. Оны көбіне кішкентай балалар мен егде жастағы адамдарға алады. Дүкен аралап іздеп жүрмей, онлайн тапсырыс беруге де болады. Как гололед начался в нашем городе. Барлық жас деңгейіне арналған үлгілері бар. Қалада көктайғақ болған кезде сұраныс көрт артады. Мәселен, бүгін 30 данасын сатып үлгердік. Енді қосымша тағы тапсырыс беріп жатырмыз. Бұған қоса етікшілер қыс мезгілінде дәл осындай материалды табанға жапсыруға кеңес береді. Өйткені бұл резиналар қатты суық кезінде, яғни температура төмен түскен кезде қатпайды, өзінің құрылымын жоғалтпайды. Ал мынау аяқтың таюына байланысты тіркеліп жатқан жағдайлардың негізгі себебі сол қатты аяз кезінде аяқ киімнің қатып қалуынан. Сәйкесінше қазір дәл осы қызмет түріне, яғни дәл осындай резиналарды табанға жапсыруға сұраныс артқан. Оны жасау үшін көп уақыт керек емес, 40 минут ары кетсе 1 сағат дейді мамандар. Бұл қызметтің құны 8000 мен 10000 теңгенің арасында, және оған да сұраныс кәдімгідей артқан. Мәселен, Елордадағы дәл осы шеберханаға бір күнде 15 тапсырыс түсті. Сонымен қатар, әрине, бұрыннан келе жатқан және әлдеқайда қолжетімді әдістер де бар. Оның ішінде кейбіреулер табанына медициналық жапсырма орнатады, не арнайы таяқша ұстап шығады. Бұндай көктайғақ кезінде дұрыс құлай білудің де маңызы зор. Аслан Қаженов, Рыстанбек Оспанов, Хабар 24. Таяу Шығыстағы ахуал халықаралық бейбітшілік пен қауіпсіздікке қатер төндіріп тұр. Біріккен ұлттар ұйымының басшысы Антони Гутерриш алғаш рет ұйым жарғысының 99-шы бабында сүйеніп, қауіпсіздік кеңесіне осындай мазмұнда хат жолдады. Онда бас хатшы кеңестен дереу атысты тоқтатуға күш салуды сұрады. Газада қақтығыс басталғалы Израиль әскерінің бомбалауынан 16000-нан астам адам қаза тапты, 42000 тұрғын жараланған. Өңірде түрлі аурулар тарап, жаппай ашаршылық басталды. The Secretary General has today delivered. Бас хатшы Газа мен Израильде қарулы қақтығыстан адам шығынының көбеюіне байланысты 99-шы бап бойынша қауіпсіздік кеңесіне хат жолдады. Ол ұйым жетекшісінің халықаралық бейбітшілік пен қауіпсіздікке қатер төндіретін кез келген мәселені ашық айтып, шұғыл шаралар қолдануды сұрауға құқық береді. Газа секторында Израиль әскері Хамасқа қарсы әскери операциясын жалғастырып жатыр. Соңғы мәліметке қарағанда Израиль күштері аймақтың оңтүстігінде Хан Юнис қаласын қоршап, осындағы Хамас күштеріне соққы берген. Халықаралық ұйымдар бұл ауданда 600 мыңдай бейбіт тұрғын барын айтып отыр. Венесуэла мен Гайана арасындағы жер дауы ушықты. Оған Венесуэла президентінің Гайананың Эсекибо аймағынан өз елінің 24-ші штаты деп жариялауы себеп. Бұған дейін Венесуэлада оны өз аумағына қосу туралы референдум өткен болатын. Ал Гайана президенті Ирфан Али ресми Каракастың бұл әрекетін айыптап отыр. Эсекибо аймағы үшін талас сонау 19-шы ғасырда Венесуэла Испаниядан тәуелсіздік алғаннан бері жалғасып келеді. Жалпы Венесуэла мұнайға бай, бұл өңірді өз аумағы деп санайды.
Ел жаңалықтарына қойсай, Қостанай облысында жыл соңына дейін 39 елді мекенге сапалы ауызсу жеткізу жоспарланып отыр. Жалпы 2023 жылы өңірде 69 коммуналдық жобаны жүзеге асыру көзделген. Соның биыл жартысы іске қосылады. Ресми дерекке сүйенсек, 13 елді мекен алғаш рет орталықтандырылған су жүйесіне қосылады. Одан бөлек 15 ауылда су тазарту тарату пункті орнатылуы мүмкін. Осының арқасында сапалы ауызсумен қамтылатын ауыл тұрғындарында саны біршама артпақ. Нақты айтсақ, бұл көрсеткіш 86.6%-ке жетеді. Ал келер жылға жоспар одан да асып түсуі тиіс, дейді сара басшылары. На 2024 год. 2024 жылы елді мекендерді таза сумен қамтамасыз ету жұмыстары жалғасатын болады. 34 жобаға республикалық бюджеттен 12,6 миллиард теңге бөлу жөніндегі біздің сұраным бастапқы кезеңде қолдау тапты. Егер 2024 жылы белгіленген барлық нысандарды іске қоссақ, қала тұрғындарының 99%, ауыл жұртының 90% сапалы ауыз сумен қамтылады. Мереке күндері қосымша вагондар жолға шығады. Бұл туралы жолаушылар тасымалы акционерлік қоғамының өкілдері хабарлады. Тәуелсіздік күні және жаңа жылдық демалыс қарсаңында пойыз билеттеріне сұраныс көп. Сондықтан қазақстандықтар жүйе жүретін бағыттар 8 рейспен толықты. Запускается на самых популярных маршрутов. Это с Астаны до Шымкента и Астана Шымкент, Астана Алматы сынды танымал бағыттарда 8 қосымша рейс жүреді. Бұл 3-3,5 мың темір жол билеті. Сонымен қатар Астана Павлодар және кері бағытта электропойыздар шығады. Қосымша вагондарға қарамастан сұраныс өте жоғары. Билеттер бір-екі күнде сатылып кетеді. Елімізде таксопарк жүргізушілердің табысы өсті. 11 айда оның көлемі 400 миллиард теңгеден асқан. Бұл өткен жылғы көрсеткішпен салыстырғанда 1,5 есе көп. Ал такси ақысы бір жылда 11,3%-ға қымбаттаған. Ұлттық статистика бюросының мәліметінше елдің 18 аймағында баға өсті. Тек Шығыс Қазақстанда ғана 6%-ке төмендеген. Бағаның ең көп өсімі Алматы, Абай, Ақтөбе облыстарында тіркелді. Мемлекет тарапынан археологиялық нысандардың қорғалуын күшейтіп, заңға өзгеріс енгізу қажет. Қоғам белсенділері осылай деп дабыл қағып жатыр. Жақында ғана олар Талдықорған маңындағы кен орнында тасқа қашалған суреттердің бар екенін анықтады. Шару жұмыстар кезінде олардың бүліне бастағанын айтып, мәселе көтерді. Қоғамда резонанс тудырған жайттың шай жапсарын тілшіміз Шыңғыс Қалиден айтып береді. Здесь выше вот верблюд, видите, вот он. Здесь нанесены рисунки, очень их много. Динара Бакирова кен қазылып жатқан жотада 100 шақты петроглиф бар деп есептейді. Қоғам белсендісі таулы аймақты тұман басып тұрса да тасқа қашалған суреттердің бірнешеуін тауып көрсетті. Тарихи ескерткіштің біразы бүлінді, жарылыс жалғасқан жағдайда түгелдей бұзылады дейді ол. Предположением археологов. Археологтардың болжауынша петроглифтер ерте темір және қола дәуіріне жатады. Бұл жерде зерттеу жұмыстары жүргізілуі керек еді. Зерттеу жасалмаған соң диорит өндіруге рұқсат берілген. Бұл біздің бабаларымыздан қалған мұра болғандықтан қорғалуы тиіс. Кәсіпорынға кен қазуға рұқсат ететін археологиялық сараптаманы Қаз археология серіктестігінің директоры Жұман Смайылов берген. Тарих ғылымының кандидаты 2021 жылы өндірістегілердің тапсырысымен арнайы экспедиция ұйымдастырыпты. Сол кезде жол бойындағы 32 обаны және аумақтағы петроглифтерді зерттеп шешім шығарған. Ерекше, бір уникальный деп айтамаймын. Бұлар өте көп кездесетін жеке дара текелерінің суреттері. Біз оны толық зерттедік. Сүреті бәрі, сипаттамасы бәрі жазылған. Ол ғылымға жоғалған зат емес үш. Ол зат ұзы жаңа ғылымға айналымға кіреді. Біз осы аймақтың бүкіл, 250 ескерткішіне паспорт жасадық. Бәрін инспекцияға тапсырдық. Я считаю, что надо прежде всего навести порядок в этой сфере. Менің ойымша, бірінші кезекте заңға өзгеріс енгізу арқылы саланы ретке келтіру керек. Бұрын петроглифтер табылғаннан бастап мемлекет қорғауына алынатын. Қазір олай емес. Заңды бұрынғыдай ету керек. Сонымен қатар жеке және мемлекеттік археологиялық мекемелердің жұмысын қадағалайтын комитет құрылуы тиіс. Олардың лицензиясын кері қайтаратын құзыреті болу керек. Диорит өндіріп жатқан облыс орталығындағы іргелі кәсіпорын. Тас үгітіп бетон шығаратын мекемеде 700 адам жұмыс істейді. Олар 10 жыл бойы аталған аумақты игеруге рұқсат алған. Дау тудырған мәселеге қатысты тараптар ортақ мәмілеге келді. Әзірге ауызша келісім жасалды. Археологиялық жұмыстармен айналысатын кісілер бізге құжатын әкеп беретін болды. Сол құжат арқылы заңдастырылғаннан кейін ол мәдениет министрлігімен біздің облыс әкімдігімен бәрі келісілгеннен кейін барып қана біз бұл жаңағы петроглифтердің бәрін кесіп облыстық өлкетану музейіне
немесе мен жерде бизде тасбақа деген қазір қорғалып жатқан бір кешен бар. Сол кешеннің қасынан арнайы орын қоямыз ба, сол мәселесіне жағын ақылдасатын болып шешім қабылдадық. Сен изображение мы готовы за свой счет. Суреттері бар тастарды тиісті органдармен келісе отырып өз қаражатымызға көшіруге дайынбыз. Сонымен қатар тасбақа тасының маңын абаттандырып, аталған аумақты қоршап, туристер отыратын орын жасауға әзірміз. Қоғам белсенділері бұл жерде Орта Азиядағы ең ірі Ордакөл петроглифтер кешенінің бір бөлігі деп біледі. Сондықтан тұтас аймақты тыңғылықты зерттеп, құжаттандыруға жеттеп отыр. Шыңғыс Қалиден, Олжас Байбосынов, Хабар 24, Жетісу облысынан. Бүгіннен бастап миллионға келісті комедиясы көрерменге жол тартады. Жаңа картина психологиялық фобия туралы. Кинода адамдарға жақындаудан қорқатын Бауыр есімді кейіпкердің тағдыры таразы басына түседі. Қомақты қарызын қайтара алмаған кейіпкер ажалдан аман қалу үшін фобиясымен күреседі. Картина шытырман оқиғаға толы. Фильм Шығыс Қазақстан облысындағы көркем табиғат аясында тапсырылған. Туындының режиссері Елдар Қапаров, шығармашылық топ киноның алғашқы көрермендерімен кездесіп, картинаның түсірілімі мен жаңашылдығы туралы баяндады. Көп киноларға түскенмін, көп телесериалдарға түскенмін, бірақ миллионға келістік менің алғашқы басты рөлімнің бірі. Үлкен кастинг болды, екі этапта. Бірінші этабында ол суретпен қарады, онлайн болды, одан кейін режиссермен кездесіп видеопробадан өттік. Қадірлі көрермен, біздің әзірге айтарымыз осы. Хабар 24 қосымды.